Ассаламу алейкум, қазақ елі, Армениядан баршаңызға. Өте тамаша автокөлік, Лупарик Мерседес, 2.4 қозғалтқыш, 150 мың километр, Қазақстанға 4 миллион 230 мың теңгеге Қазақстанға. Көлік өте тамаша жағдайда. Рестайлик. Көлік таза, жапондық. Кімге қызықтырса, хабарласыңыздар. Бұл көліктің иесі сізде болуыңыз әлде мүмкін. Салон тап-таза. Көріп тұрғаныңыздай. Алдарда әдемі. Баршамызға жақсы көлік нәсіп етсін. Chevrolet Camaro автокөлігі. 6.2 қозғалтқыш америкалық жинақ. 2011 жылғы автокөлік. Өте тамаша, дизайнда тамаша. 37 мың майл жүріп тұр. Яғни Қазақстанға 23 мың 500 долларға Қазақстанға барады. Титанкісі де өте тамаша. Қара цвет, полный. 6.2 қозғалтқыш. Нақты ұсыныс болса хабарласып, бұл кісінің иесімен саудаласуға болады. Көлік енді қалтасы көтере алатын азаматтарға. 6.2 қозғалтқыш. Баршамызға жақсы көлік нәсіп етсін. Прадо автокөлігі 2010 жылғы. Бұл енді Арменияда салоннан алынған. Барлығы родной краски. 2.7 қозғалтқыш, 120 мың пробег. Машина өте тамаша жағдайда. Армения елінде. Нақты ұсыныс болса хабарласыңыздар. Көлік өте тамаша жағдайда. Қазақстанға 38 мың 500 долларға Қазақстанға кіріп барады. Кімге қандай толық ақпарат қажет болса, біздің Instagram желісінде батырма сілтемесін басып, бізге WhatsApp желісіне хабарласасыңыздар. Біздер жұмысымызды ары қарай жалғастырдық. Алла қаласа, Дубайдан да осындай көліктерді қарайтын боламыз. Яғни бұл жерде 38 мың 500 долларға барып тұрған болса, ертең ол жақтан да қараймыз. 2.7 қозғалтқыш, 120 мың пробег. Баршамызға жақсы көлік нәсіп етсін. 2010 жылғы. Көлік енді тамаша. Барша қазаққа жақсы көлік нәсіп етсін. Ассаламу алейкум. Mitsubishi Pajero. Аны бегемотиктің екі есікті түрі, полный комплектация. 2008 жылғы 3.8 қозғалтқыш. Көлік өте тамаша жағдайда. Запаскасы шағын артында орналасқан. 3.8 қозғалтқыш. Салондарды өте тамаша. 150 мың майл жүріп тұр. Қазақстанға 16 мың 500 долларға барады. Көлік өте тамаша жағдайда. 150 мың жүріп тұр. Full комплектация. Нақты хабарласамыз. Жаңаөзен Атырау Ереван парақшасынан баршаңызға ассаламу алейкум. Жақсы көлік нәсіп етсін барша қазаққа. Ассаламу алейкум қазақ елі. Өте тамаша америкалық Dodge автокөлігі. Көлік енді 2018 жылғы көлік. 3.8 қозғалтқыш. 7 миллион 100-ге Қазақстанға жолданады. Енді көлік 20 мың пробег жүріп тұр дейді. Хозяйны. 3.8 қозғалтқыш. Енді көлік өте тамаша жағдайда. Бұны өзінің иесі бар. Барша қазаққа жақсы көлік нәсіп етсін.
артқы көрінісі растаможка бәрі жасалып тұр. Грузиядан Арменияға растаможка жасалып тұр. Армения елінде көлік, америкалық жинақ. Көлік тамаша жағдайда. 3/6 қозғалтқыш, 2018 жылғы 20 мың пробег, 7 миллион 100 Қазақстанға. Таза жапондық автокөлік, Nissan X-Trail автокөлігі. Екілік қозғалтқыш, 187 мың километр. Көлік 2006 жылғы Қазақстанға 4 миллион 100-ге жолданады. Покрышка өте тамаша жағдайда. Салон, кожный, видеорегистратор, задний камера. Пробегі 187 мың жүріп тұр. Екілік қозғалтқыш, астарды барлығы таза. Баршамызға жақсы көлік нәсіп етсін. Көлік енді цветі қызыл демесең, бұлай өте жанұялық автокөлік. Армения қаласында көлік. Қазақстанға 3-4 күнде Алланың қалауымен жетіп барады. Баршамызға жақсы көлік нәсіп етсін. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракату. K5 автокөлігі Kia. 2022 жылғы дизайны өте тамаша жағдайда. Енді бұл бағасын білу екі жақтың өте тамаша автокөлік. Бұл енді Ереванда тек қана 4000 километр жүрген. 2022 жылғы екілік қозғалтқыш. Бағасы 41.500 Қазақстанға. Өте тамаша автокөлік. Енді әр жақтың ценасын салыстырып қарайсыңдар. Бұл енді Kia K5 автокөлігі 2022 жылғы таза салоннан бәрінен алынған. Енді алдағы уақытта Дубайдан да қараймыз. Қай жақта қол жетімді, сол жақтан алған дұрыс. Енді көлік тамаша. Дизайнді де жақсы, қозғалтқыш, яғни моторлық көлемі де тамаша. Де салондағы да өте тамаша автокөлік. Барша Қазақстанға жақсы көлік, тиімді көлік нәсіп етсін. Ассаламу алейкум. Америкалық өте тамаша автокөлік GMC. Яғни 2008 жылғы автокөлік 4 миллион 770 мыңға Қазақстанға. Яғни 3/6 қозғалтқыш, 7 адамдық семейместный. Енді подпискалары өте тамаша. 150 мың пробег. Америкадан келген, америкалық жинақ. Кімге қызықтырса, толық ақпарат білгісі келсе хабарласыңыз. Көлік өте тамаша жағдайда. Арменияда жүрілмеген. Салондарды таза. Зазорлар барлығы келіп тұр. Көлік, тряпка салоны. Автомат коробка, полный электропакет. 3/6 қозғалтқыш. Қазақстанға 10 мың доллар, яғни 4 миллион 770 мыңға 2008 жылғы осындай тамаша жол таңдамайтын автокөлік. Баршамызға жақсы автокөлік нәсіп етсін. Ассаламу алейкум, қазағы. Өте тамаша автокөлік Jeep Patriot. Яғни өте тамаша америкалық автокөлік. Пробегі де жақсы екен, 90 мың майл жүріп тұр. 2/4 қозғалтқыш көлік 2011 жылғы. Енді көлік өте тамаша жағдайда. Қазақстанға 13.500 долларға барады. Кімге қалай қызық тұрса, хабарласыңыздар. 4/4, объемы 2/4, Қазақстанға 13.500 доллар. Автомат коробка, электропакет, өте тамаша. УАЗ Patriot деген сияқты ғой, Jeep Patriot автокөлігі. Баршамызға жақсы автокөліктер нәсіп етсін. Енді бұл көліктер біздер
кинодан көретін едік қой. Жан-Клод Ван Дамның Терминатордың киноларына. Сол көлік Америкадан келген. Баршамызға жақсы көлік нәсіп етсін. Өте тамаша автокөлік Toyota Corolla. 1.6 қозғалтқыш, Қазақстанға 2 миллион 200 мыңға жолданады. Так, 170 мың пробег, өзінің родной краскасы. Покрышка, міне. Әдемі антенна бар екен. Көлік енді гаражда сақталған көлік екен белгілі. Бағасына стоит 91 жылғы. Механика енді мынау дейтін почти адам отырмаған. Көп отырмаған енді, адам отырмаған жерде слишком кетіп қалады. Бірақ енді тазалығы енді көп түсіндіреді. Енді өзінің жылына стоит. Багажник тоже. Багажник открой. Багажникті қара. Көлік өте тамаша жағдайда. Катализатор есть? Катализатор барлығы орнында. Қазақстанға 2 миллион 200 мың теңгеге жылынған. Жақсы көлік Toyota Corolla. 91 жылғы екілік 2 миллион 200 Қазақстанға. 170 мың пробег.